қозғаған сайын өкпенің бұлшық еттері, мысалы өкпеміз қоршап тұрған бұлшық еттер қозғала бастайды. Жұмыс жасай бастайды да. Тыныс алуымыз біздің жақсарады. Мысалға адамды айтады ғой, гипоксия дейді, оттегі жетіспейді адамға. Сол үшін адам әлсірейді жаңағы айтады ғой, бір түрлі бір әлсіздік бар менде дейді, шаршай беремін, жата бергім келеді дейді. Оған қарамастан қозғалу керек, үнемі қозғалыста жүру керек.